Бүгін геологтар күні кәсіби мерекелерін шығыс қазақстандық геологтар аса қуанышты көңілкеде атап өтті. Өткені елбасының биылғы жолдауында геологиялық барлау саласын дамыту туралы тапсырмасы қазба іздеп дала кезіп жүрген маман иелері үшін өте үлкен серпіліс берген. Қиында қызықты мамандық иелерінің бірталайы геологтар күніне орай арнайы марапаттар мен құрметті атақтарға ие болды. Төзімді де еңбеккор әрі қарапайым геологтарға кәсіби мерекелерінде барынша құрмет көрсетілді. Ең мықты бұрғылаушы техник маман астына темір тұлпар мінсе, ең үздіктері кеуделеріне құрметті геолог белгісін тақты. Құрметті геолог атағын алғандардың бірі Владимир Маслов. 47 жыл бойы осы саланың қыр-сырына әбден қаныққан қарияның жастарға үйретері көп. Күннің аптап ыстығы мен жауын шашында иен даланы кесіп айлап жатудың өз қиындығы барын жақсы біледі. Бірақ әрбір геолог ізденін тапқан сәтте қуаныштан бастан өткерген бар қиындықты әп сәтте ұмытады деп естеліктермен бөліседі Маслов. Біздің кәсіптің қызығы сол адам үнемі ізденіс үстінде жүреді. Далада, тау-таста, орман арасында айлап жатқан кезіміз талай болды. Бірақ кендізде оны табуға ұмтылу геологтарға үлкен шабыт береді. Ардагердің айтуынша, қазір геологтарға жол ашық. Кезінде бір геологиялық сызба үшін бірнеше күн қажет болатын, ал бүгінде технологияның дамыған заманында оның жемісін тиімді пайдалану керек деп санайды. Бүгінгі заманда техникалық мүмкіндіктер көп. Кезінде барлық жұмысты қолмен істеген едік. Бір сызба бірнеше күнге созылып уақыт алатын. Ал енді міне техника дамыды, барлығы жылдам әрі сапалы. Биыл геологиялық барлауды дамытуға елбасы ерекше көңіл бөліп, сала мамандарына арнайы тапсырмалар жүктегені белгілі. Бұл болашақта жаңа кен орындарының пайда болуына бірден бір ықпал ететін қолдау, дейді геологтар. Президентіміздің тапсырмасында көңіл бөлініп жатқан геология саласына өте зор көңіл бөлініп жатқаны өте бізді қуантады. Осындай көзқарас ары қарай жалғаса беретін болса, қаражат бөлінсе, осы жаңа жер қойнауларының орындарын табамыз, ашамыз деп мен өте сенімдімін. Геологтар үшін өздерінің кәсіби мерекесінің келуі жұмыстың жаңа маусымы басталады деген сөз. Сондықтан жуық арада олар топ-топқа бөлініп, жаңа кен орындарын барлау үшін кезекті зерттеу жұмыстарына кіріседі. Эльмира Ахметова, Аслан Төлепов, Өскемен.